Қазақстан сапалы болашаққа қадам басты өткені президенттің басты назары халықтың әл-ауқатын жақсарту. Бүгінгі таңда республиканың барлық өңірінде тұрақты жағдай байқалды. Высокая явка, демонстрация единства нашего народа. Сайлаушылардың жоғарғы белсенділігі әділ Қазақстанды таңдаудағы халқымыздың ұйымшылдық көрінісі. Алдымызда үлкен міндет тұр. Өзім 19 сайлау учаскесінде байқаушы болдым. Дауыс беру процесін өз көзіммен көріп бақыладым. Сайлауға келген халықтың көтеріңкі көңіл күйін көріп, жақсы сезімде болдым. Сондай-ақ жанұясымен келгендер де болды. Біз үшін бұл шын мәнінде тарихи күн болды. Кеше, яғни 2022 жылдың 20 қарашасында еліміз үшін өте маңызды айтулы күндердің бірі болды. Кезектен тыс Қазақстан Республикасы президентін сайлау өткен болатын. Бұл сайлау біз үшін маңызды. Неге өткені елдің болашағы жарқын, еліміздің болашағы жарқын болу үшін сонымен қатар қазіргі таңда барлығымыз білеміз әлемде өте шиеленіскен жағдайдың орын алғандығын. Қазақстанда жалпы халықтық президент сайлауы 5 мәрте өткізілді, олардың көбі мерзімнен бұрын болды. 2019 жылы Қасым Жомарт Тоқаев сайлауда жеңіске жетіп, Қазақстанның екінші президент атанды. Аида Хамитова, Айгерім Бегенова, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.